деп боқтайды маған. Әйелдер мен кеп ойнайтындар бар, мен соларға жаным ашиды негізі. Қатындардың басқа шыққаны ғой, ол еркегің көзінше отырып, шешең бір бәлесі деп боқтап отырып, тоже неприлично. Әйелдер мен кеп ойнайтындар бар, мен соларға жаным ашиды негізі. Өзің 6 мың теңгеге жұмыс істесең, жатып алғаныңды таксиге беріп тастайсың да. Ассалаумағалейкум құрметті достар, сіздермен бірге Ғани Байсал. Біз қазақтар әдетте қалай? Әңгіме айтқанды жақсы көреміз. Біз дастархан басында айтамыз, үйде айтамыз, анда айтамыз, мында айтамыз. Сол әңгімелердің бірі біз қайда айтамыз? Иә, таксидің ішінде айтамыз. Ал біз сол таксидің ішіндегі әңгімелерді сіздерге түсіндіреміз. Ішіндегі қызықты жерлерін, бір ғибрат алатын нәрселерін, тағы таксиге кетіп баратыр, сіздерге ұсынатын боламыз. Ал сіздер болса біздің каналға тіркеліп қоюды, осы видеоға лүпіл басып қоюды ұмытпаңыздар. Кеттік. Өзің 6 мың теңгеге жұмыс істесең, жатып алғаныңды таксиге беріп тастайсың да. Ол тоже нечестно. Кейбір таксистер сұрап алады, попуткамен алсам бола ма деп ше. Только по пути болса деп қана айтам, а так былай. Негізі желательно ғой? Желательно, олай керек емес. Потому что өзің кешігіп баратасың ғой. Мне кажется, мың 670 теңге деген все-таки кішкене бес. Оны бірақ қазір таба алмай жатқан неде бар ғой, сондықтан шүкір ету керек деп ойлаймын. Мысалы мен комментария жазып жіберемін, менде 5 мың теңге болса, менде 5 мың теңге, Каспий жоқ деп жазып жіберемін. Алдында бір такси келеді да. Жұмысқа өзім кешігіп баратым, нервный болып баратсам, одан әрі нервім шаптырады мен. Менде майда жоқ, не істеймін енді дейді. Кеш уақыты ғой, жиналатын уақыт. Сөйтсем, мен үшін жұмыс істеп тұрғанда маған бақырады, айналайын бақырма дедім. Сөйтсем, барып өзің майдалай сал дейді да. Мен айттым, қазір маған майдаламайды, сіз таксист, сізге майдалайды десем, блядь деп боқтайды маған. Блядь дейтін сен кімсің дедім мен. Әрді деген өзің жұмысын істеп жатсың ба, біз де жұмыс істеп жатырмыз. Нормально істегің келмей ма, шығып кет деді. Қырылысып қалдыңдар. Қырылысып, до такой степени қырылысуға апаратындай өзі жап-жас балада маған блядь деп боқтайды. Кім ол мына жерден шығасың, не оған майда береді ғой таксист десең. А бізге жоқ деп сызылып тұрады ғой қыздарың, бір нәрсе ал деп. Өзің алып алған затыңды алып алғаннан кейін не аласың? Өзің тиынға жұмыс жасап жүрсің, еще біреудің сөзін есту керексің. Ол үшін жұмыстан қазір 12-лерде қайтады, ал біз да отыра қаламыз, соның бір не үшін, какой-то болмайтын нәрсе үшін. Таңға дейін нерв жетіп жүреміз. Просто тоже невыгодно, да? Білмеймін мен, өз үшін жұмыс істеймін, жұмыс істеген дұрыс, жұмыс істемей ма, шығып кетсін, оны ешкім жасайды кетпейді. Барысында таласы бірсін, істей алмайтын, сөз көтере алмайтын бар, барысында таласы бірсін. Любой жұмыстың өзінің бір қиыншылықтары болады, е? Дұрыс, соны көтере білу керек еді, шыдаса кішкене может көтеріледі. Ол қарапайым халықты қысай берудің де жөні жоқ қой. Автобуспен бара салайын десең, ол бермейсің да, ол автобус әр жерге жұмысқа кетіп барасың да? Жоқ, үйіме барады. Пока бізде жұмыс тоқтап тұрады Қапшағайға. Сіз Қапшағайда жұмыс істейсіз ба? Развозка жұмыс жасамайды, комендантский час бізде қазір. Қапшағайда казинода емес па? Казинода ғой, Қапшағайда басқа жұмыс жоқ қой. Казинода жұмыс жасаймыз, ол жақтың тоже. Елдер айтады, ой, повышенный там зарплата, ну там, какой там копейки тоже 6 тысяч. Күніне ма? 6 мыңнан басталады ол жерде тоже ақшасы. И то тоже анау. Елдердің капризін көтеру керексің да ол жерде тоже анау. Жеңіліп қалатындар сен үшін ойнап отыратын айтады, айналайын сен біреу әкеліп жатқан жоқ қой, үйіңе бар да жат, сен кім қыстап жатыр да енді. Сендерге айқайлайды. Бізге боқтайды, мен оны көтіме де қыстамаймын, айналайын барып мен. Сен кімсің маған, ата-анам бүйтіп айғайламаған. Негізі ойнаушылар өте көп па? Бізде көп, даже әйелдер мен кеп ойнайтындар бар, мен соларға жаным ашиды негізі. Өзім болашақта будущий балалар болып жатса, онда ойнаған қаламайтын негізі. Үйлерін қояды ставкаға, қатындарымен отырып уже андай. Қатындардың басқа шыққаны ғой, ол еркегің көзінше отырып, шешең бір бәлесі деп боқтап отырып, тоже неприлично. Енді ата-анамыз тәрбиелемеген ғой бізді. Мысалы, қазақтар олар, қазақтар ғой. Дырка деп боқтап отырады да, мысалы, өзінде қарап жатсың, өзі дырка ғой. Тоже оған обидно тиетін шығар енді. Қолында шылым, ішкені пиво. Сізге сөйтіп айтып отырған осында? Жоқ, бізге емес, аппаратқа отырады, дырка дейді. Давно мен случайно сол моментке түсіп қалдым, қарап отырмын да енді. Түріне қарасаң, әп-әдемі қыз да, қазақтың қарапайым қызы. Аппаратқа отырады, дырка, еркектермен қосылып боқтап жатыр да, ол енді. Еркекті қатынды сыйламағаны. Қай уақытта сыйлайды мына кезде уже. Әйелдердің өзі сөйтіп аппаратқа қарап, дырка деп боқтап жатса, еркекті сыйлаудан қалады ғой. Содан кейін шығады, қайдан шықты, осыдан шықты деп бәріне айналып кеп қазақтың қыздары деп общий группқа тығып тастайды да. Секундсыз боласың, еркекке сыйсыз боласың да.
қазір қазір заманның білмеймін адамдары қалай, еркектер или әйел ұстауда қалған ба, или еркектер әйелдің арбауында қалған ба. Маған өз басым келешекте ондай отбасы туралы қаламайды. Негізі қатынды бастан дейді ғой, еркегі тұрып әйелі сөйлеген үйленбес дейді ғой негізі. Мысалы сіздің қалайтын отбасыда ол жерде еркек сияқты болды. Әйел сияқты өзінің орнында дейсіз ғой. Да, баласын бағып, үйіне тамақ беріп, жұмыс ете жарайды, қиыншылық үшін жұбайына көмектесу үшін жұмыс істейтін шығар, бірақ андай емес енді. Казинодан ақша табу емес, ол берекесіз болады, ол бәрі құдайдан бір күні қайтарып алынатын нәрсе ғой ол. Қалай оңай келген ақша оңай келеді дейді ғой. Мен өзім ондай нәрсе қаламаймын. Келешекте жақсы отбасы бұйырсын, намаз оқитын. Мен болашақ күйеуім намаз оқиды. Сол үшін. Ол жігіт сіздің мен жұмыс істейтін қарсы да, бірақ енді мен амал, который ақша табу керек та, осы мен қазір күніне сонда сіз 6.000 теңге аласыз, иә? 6.000 теңге. Ол ставка 6.000-нан басталады. Мен дилер емеспін. Ол жерде дилер болып істемей ақ қояйын. Да. Дилер болып білесіз ба, қалай істейді? Дилердің даже ана жерде бүйтеді. Шешесінің бір бәлесі мына дилерді ауыстыр дейді ғой, қолы дұрыс шықпай қалса. Сол жерде боқтап отырып, ол менің намысыма келеді. Ана жердегі дилерлер Дилерлер үндемейді, иә? мен ол жерде официант болып істеймін. Ол не имеет права. Если оған андай учер бір нәрсе келтіретін болса, который ойнап отқан кісі соның несін төлейді. Если оның аяғы астында жүрегі ауырып қалса, сөзді көтере алмай қалса, соның бәрі моральный ущерб төлейді соны. Гость, который айтқан. Біз мысалы таңнан кешке дейін олар сияқты ойнап жатқан жоқпыз, біз жұмыс істеп жатырмыз да. Жұмыс істеп жатсақ өзіміздің үйіміз үшін. Олар ойнаса өздері үшін ойнайды. Оларды ешкім заставить етіп кіргізіп жібермейді. Казиноға бар, ойна ойбай деп айтпайды ғой. Олар өз еркімен келеді. Так что олар за моральный ущерб бәріне төлейді олар ақша. Хоть үйін салса да, хоть машинасын салса да, ол жерден шығармайды оларды. И көбі сотылып қалады, Отылатындар да бар, отатындар да бар. Кейбір кісілер бар, мен таң қаламын да. Қанша жеңіліп жатса да ауыздарын жауып, үндемей ғана келіп, үндемей ғана шығып кететін гостьтар бар. А біреулер бар, бір 500 теңге салып қойып, ойбай деп ауыздарын аспаннан керіп, ана жерде бәрі жерді қырып, анан шақыр, манан шақыр деп отыратын гостьтар бар. Біз оларға не обращаем внимание. Даже 10 теңге ойнайтын адамдар бар екен ол жерде. 10 теңге. Ақшалары андай не болып, копейка болып қалып қалады ғой. Даже аппаратпен 10 теңге ойнайтын адамдар бар екен. Енді олар біреудің әкесі, біреудің шешесі, біреудің ұйытқысы ғой. Қарап отырсаңшы, просто ұнамсыз нәрсе. Өзіме ұнамайтын жерде жұмыс жасаймын, бірақ үйін қоя салып, машинасын қоя салып қойшы, еңбектермен жеткен машинаңды қалай апарып казиноға қоя саласың? Азартпы? Иә? Азартпы? Ойлайды да олар осы жерден көтеріп алам да, болды кетіп қалам деп. Отқаны бір 1 миллион отса, бір ойлап миллион ұттым деп ойлайды да. Но на самом деле соны өздері 2 есе беріп жатыр ғой сол казиноға. Мысалға Алматыда тұрасыз, Қапшағайда жұмыс істейсіз, Қазақстанда оқыдыңыз, тудыңыз. Бірақ негізі сіз тура осындай Қазақстанда өмір сүргіңіз келе ме ары қарай? Или мүмкіндігіңіз болса басқа шетелге кетіп қалушы ма? Мүмкіндігім болса басқа жаққа кететін едім. Негізі, потому что Алматыда беспредел. Біреудің артынан андай ғой бізде. Біреу А десе болды, түгел соның артынан еріп кетеді да. Ешкімнің өзінде жекеменшік ойы жоқ. Әркімнің өзінің жекеменшік ойы болу керек қой. Мысалы артын ойлау керек. Оның отбасы бар. Ертең ол өліп қалса да сол жерде отбасы қайғырады ғой сол жерде ше. Қай мемлекетке кетесіз? Кетсем ба? Ол жағын ойламаппын негізі. Бірақ тыныш мемлекетте өмір сүргім келеді деп. Мен потому что болашақ өзімнің отбасымды сол жағын алаңдаймын да. Менің де анам бар, менің де інім бар деген сияқты. Менің інім де мысалы қазір 20 жасқа келген ғой. Біреу ай десе ол да еріп кетеді да соның артынан ше. Мен де ертең естіп отырғым келмейді да сол жерден қаза болыпты деп. Оның ертең болашағы бар, үйге алып келетін келіні бар, қызығын көрмей. Ата-анам ол үшін туған жоқ қой оны. Қолдарында бір пива, үлкен кісілерді қарап тұрсаң, олар тұрған үлкен кісілер. Ертең солардың біреусінен внезапно оқ тиіп кетеді. Внезапно бір нәрсе кетіп қалады. Немересінің қызығын көрмей ма, анасының қызығын көрмей ма? Несі бар, үйде отпай ма? Не болды ал қазір?
бәрі сол қалыпта қалды. Ну просто Алматыны тастай қалған шығарды. Жарты мысалы Алматының адамдары өздерінің заттарын өздері тонап жатыр. Сол не моментті пайдаланады да мысалы. Магазинге кіріп ана зат ұрлап кетіп жатыр, мына зат ұрлап кетіп жатыр. Ертең просто ұсталып қалса өздеріне жаман да ол. Қалай достар, мына әңгіме сіздердің көңілдеріңізден шықты ма? Бұйырса осы сияқты әңгімелерді біз сіздердің назарларыңызға ұсынып тұрамыз. Ал ол нәрсені жіберіп алмас үшін каналға тіркеліңіздер, лүпіл басыңыздар, пікір алаңда пікірлеріңізді қалдырыңыздар, қандай сұрақтай сұрайын елдерден, соның бәрін жазып кетсеңіздер болады. Ал сіздермен бірге болған Ғани Байсал, парақшаңа жақсы дүние сал деп репостаймыздағыдай қоштасып кетсең, аман болыңыздар. Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Мен сіздермен